Атырау облысы Жылой ауданында мал мүлкі суда қалған шаруа қожалықтарға 123 миллионнан астам теңге төленді. Бұл әзірге мал шаруашылығы бойынша берілген сома. Егіс алқаптарының шығынын өтеу жақын арада басталады. Жалпы көктемде ауданда 350-ге жуық кәсіпкерлік нысаны су астында қалған. Соның ішінде құлсары бойынша 27 кәсіпкердің өтінімі өңірлік комиссияға жолданды. Қазір бағалау жұмыстары жүріп жатыр. Егін шаруашылығына әлі жасақталған жоқ, себебі оған бір гектарына төленетін нормасы министрлікпен бекітіліп келеді. Сол құжат әлі келмей жатыр. Мысалы, дәнді дақылға бір гектар огурцыға, емесе бір гектар қарбызға берілетін нормасы. Соған байланысты қазір тоқтап тұр облыс бойынша. Ал жалпы осындай неге егістікке салып қойған егістіктер кетіп қалған, төрт шаруашылықтың жерлерін барып қарап, анықтап қойдық.